Армысыз әлеумет, Астанадан сөйлеп тұрмыз. Қайырлы таң, қазақ елі. Тікелей эфирде 24 кезе таңы, студияда әріптесім Марал Байғара. Жарияшы Қайрат Советбекұлы. Сөз басын бір қайыры. Былтыр жеке тұлғалардың депозиттегі қаржы 20,4 триллион теңгеге жетті. Бұл мемлекет тарихында болмаған құбылыс. Халық артық ақшасын қалай сақтағаны дұрыс. Жамбыл облысының шаруалары 6 жылдан бері егін еге алмай отыр. Себебі Шу ауданындағы 12 су арнасының құрылысы жарты жолдан тоқтаған. Мәселе қашан шешіледі? Әлем шоколадсыз қалуы мүмкін. Жаһандық жылынудың кесірінен фермерлер какао өсіруден бас тартып жатыр. Тәттіге құмар жандардың жағдайы не болмақ? НАТО әскері оқу жаттығуын бастады. Оған 9 елдің қарулы күштері жиналған. Жауынгерлік жиынға сүңгуір қайықтар мен авиацияда тартылды. Былтыр жеке тұлғалардың депозиттеріндегі қаржы 20,4 триллион теңгеге жетті. Бұл мемлекет тарихында болмаған құбылыс. Ал заңды тұлғалардың қаржысын қоса есептегенде екінші деңгейлі банктердегі депозиттер қоры 35 триллион теңгеден асты. Халық қандай қаржы ұйымдарына сенім артады? Артық ақшасын қалай сақтаған және көбейткені дұрыс? Тілшіміз Шернияз Жалғасбекұлы зерттеп көрді. Тыйынын теңгеткісі келетін елдің дені депозитте ақша жинағанды жөн көреді. Былтыр жеке тұлғалардың жинақ қоры 20 триллион теңгеден асқан. Бұл бұрын соңды болмаған рекордты көрсеткіш. Бір жылда банк қызметін қолданушылардың қатары артып, қаржы көлемі 20%-ға артқан. Сарапшылар бұл жақсы үрдіс дейді. Қаржы қолданысы қысқарып, қорларда жинаватын болса, салымшылармен қатар мемлекетке де пайдалы екен. Депозиттердің көп болғаны системаға жақсы, экономикалық система бұл жерде. Жинақтаушы жүйеде болады, және ол қаржылық тұрақтылыққа жақсы әсер береді. Депозит, қанша дегенмен, халықтың қаржылық жәнесе, подушка дейді ғой, қаржылық бір қоры, резервтің жоғары болғаны, ол резервтің жоғары болғаны банктерге де өтімдік жақсы береді, және біздегі басы артық ақшаны, нарықтағы инфляцияны қоздырмау үшін жағы стерилизация жасайды. Я, дүйім жұрттың қаржысын депозитте жинауы теңгенің құнсыздануына теріс әсер етеді. Алайда экономикада инфляция тұра баса, банктердегі базалық мөлшерлеме төмендейді деген түсінік бар. Биыл да солай болды. Жылдық өсім 1%-ға қысқарды. Ұлттық банк басшылығы 15.75-тен 14.75%-ға дейін төмендету туралы шешім шығарды. Шешім нақты деректер мен жаңартылған болжамдарды ескере отырып қабылданды. Макроэкономикалық көрсеткіштердің болжамдарын жаңартумен қатар инфляция тәуекелдерінің бағалауы да түзетілді. Жылдық инфляция баяулауда, дегенмен оның баяулау қарқыны төмендеді. Бұл біздің болжамымызға сәйкес. Қаржы ұйымын таңдаудан бұрын қандай жолмен жинақ ашуды білмей бас ауыртып жүргендер де бар. Елдің бір бөлігі артық ақшасын құнды қағаз немесе қаржы, ал енді бір тарап алтын күйінде сақтағанды жөн көреді. Санасы санға, ойы оңға бөлінген ағайынның қай жол тиімді әрі қауіпсіз деген сауалын сала маманына жолдадық. Базалық ставка 14-тен жоғары болып тұрғандықтан теңгеде депозит ұстау ең тиімді, халық үшін ең оңай және тиімді вариант деп ойлаймын. Ол инфляциядан жоғары. Алтын инфляцияға коррекция жасалмайды, өзіңіз білесіз. Инфляция болып кетсе, алтын әлемдік нарықтағы спросқа қатысты, ұсынысқа қатысты, ол Қазақстанда инфляция есепке алмайды. Сондай-ақ белгілі сарапшы жылдап жинағаным бір күнде жоқ болады деп алаңдамаңыздар дейді. Мемлекет салымшылардың 20 миллион теңгесіне дейін кепілдік береді, ал шетелдік валюталарға 5 миллион теңге көлемінде сақтандырады. Бұл үміт еткен банкіңіз банкрот болса да салымыңыз қайтарылады деген сөз. Шерния Жалғасбекұлы 24 кезет. Депозитте ақша жинау тақырыбын жалғастырсақ, студия қонағы экономист Рауан Ерғалиев. Рауан мырза, студиямызға қош келдіңіз, қайырлы таң. Елдегі енді ел жеке тұлғалардың депозиттеріндегі қаржысы рекордты көрсеткішке жетті деп жатырмыз. Бұл ненің белгісі? Бұл құбылысты қалай бағамдар едіңіз? Жалпы бұл жақсы үрдіс пе? Депозитте өз қаражаттарын сақтау, біріншіден бұл инфляцияға қарсы. Өйткені депозит табыстылық береді, яғни пайыздық мөлшерлемесіне қарайтын болса, қазір орташа мерзімсіз депозиттер 15%
Демек, инфляциядан кішкене жоғары болғанда, ол адамдарды инфляцияға қарсы өзінің ақшаларын құнын сақтауға мүмкіндік береді. Сондықтан бұл үрдіс жаман емес, жақсы, өз ақшалар жұмыс істейді. Бұл экономиканың бір айналымы, менің ойымша. Өйткені ақшасын салады, ақшасын салғаннан кейін оны тағдай банктер өз кезегінде инвестициялауға мүмкіндік береді. Ақша айналымы айналып, экономикаға оң әсер етеді деген ойдамын. Енді жұрттың жа айтып отырмыз, 20,4 триллион теңгеге жетіпті депозиттегі ақшасы. Бұл ақша жинау теңгенің құнына қалай әсер етеді? Бізде енді экономикада бар, ақша айналымы, ақша массасының өсуі. Егер де енді бұл ақша айналымы, я ол жаман емес, экономикаға оң әсерінде береді, өйткені ақша өсе экономиканың жылжуына, экономиканың дамуына, ақшаның тез айналуына, инвестициялар салуына мүмкіндігі зор деп ойлаймын. Жаңа енді мерзімсіз депозиттердің пайызы 15 дедіңіз. Иә, орташа есептеген. Орташа есеппен ал. Инфляция былтыр қанша пайызға өсті? Енді инфляция ол жыл әр ай сайын көруге болады. Енді ресми емес инфляцияның түрлері бар. Енді ресми инфляция енді оған қарағанда енді депозит жоғары. Депозиттен төмендеу болды. Жаңа әріптесіміз бейнематериалында айтып кетті. Мемлекет салымшылардың 20 миллион теңгесін, ал шетелдік валюталарда 5 миллион теңгеге кепілдік береді деп. Жалпы теңгемен депозит сақтаған тиімді ме? Бұл жөнді ойлау керек. Біріншіден бізде кепілдік беру жүйесі бар. Кепілдік беру жүйесіне сәйкес 10 миллион теңгеге дейін мерзімсіз, 20 миллион теңгеге дейін жинақ сберегательный депозит деген бар. Сберегательный депозит 20 миллион теңгеге дейін береді. Ал шетелдік валютамен сақтаса 5 миллион теңге. Бір жағынан адамдар үшін мынандай бір қауіп бар, девальвация сияқты. Егер де девальвация болып кететін болса, ол ақшасы құнсызданып кетеді. Енді мемлекеттің жасап саясаты да теңгені деген сенімділікті көтеру үшін, теңгеге ақшаларын сақтау үшін, теңгемен жүретін операцияларды көбейту үшін, енді сондай бір әдістерінің бірі теңгемен сақтау мүмкіндігі. Сондықтан гарантия кепілдемесін де көп береді. Ал тиімді дегенде енді девальвация деген несі бар, қауіпі бар. Пайда келуі бойынша енді доллармен немесе басқа валютамен сақтасақ 1% табыстылық береді. Ал теңгемен сақтайтын болса, ол орташа мысалы мерзімсізде 15%-ға дейін. Сондықтан қысқа мерзімде егер адам өзінің осы девальвация, енді девальвацияны біз айта алмаймыз ғой, нақты қашан болады, қашан болмайды. Егер де пайда көрем десе, қысқа мерзімнің ішінде онда теңгемен сақтауға да болады. Бірақ көп жағдайда осында кеңестер айтар едім, кішкене диверсификациялау, ол дегеніміз не? Тек қана барлық ақшаны теңгеде немесе долларда ғана сақтау емес, бөліп-бөліп сақтау. Мысалы, кейде айтады, 40-60 саясатын ұстануға болады, 60% теңгемен, 40% доллармен. Жаңа бір әріптесіңіз айтып өтті, алтын инфляцияға коррекция жасалмайды деп. Демек, алтынға ақшаны құйғанда тиімді болып тұр ғой, иә? Алтынға коррекция дегенде бұл алтынмен де сақтауға болады. Бұл енді бұның да несі бар, қауіпі. Енді бұл да инфляцияға дегенде ол бөлек не қой. Бұл алтынның бағасы өсуі, төмендеуі соған байланысты болады. Егер бұл қаншалықты өсуеді, қаншалықты табыстылық береді, бұл да. Ал жалпы депозитке ақша саларда біз нені ескеруіміз керек? Депозитке ақша саларда ең басы, енді әркімнің өз саясаты болуы мүмкін. Біріншіден, бұл табыстылық деңгейі, жаңағы мөлшерлеме, пайыздық мөлшерлеме. Егер де пайыздық мөлшерлеме жоғары болған сайын, бұл табыстылық та жоғары. Мысалы, 15% дейтін болсақ, демек 1 миллион салатын болса, 15% 150 мың табыс болады. Кей жағдайда одан төмен де жоғары да болуы мүмкін. Ол бір пайыздық мөлшерлемесі. Екіншісі, бұл ішінара толтыру мүмкіндігі. Немесе шешіп алу мүмкіндігі. Егер де сберегательный депозиттер бойынша, ондай мүмкіндік жоқ. Сіз егер де сберегательный депозитті ашып қоятын болсаңыз, бір кезде ашасыз, белгілі бір уақытта, сол уақытта деген сақтау керек болады. Егер де алдын ала жағдай болып қалып, оны шешіп алам десеңіз, онда бүкіл үстіне қосқан вознаграждениесі күйіп кетеді. Ал мысалы, мерзімсіз депозиттерде ішінара толықтыра беруге болады, ішінара кейбір минимальный суммаға дейін шешіп алуға да болады.
Сондықтан екінші параметрі қарайтын бұл ішінара толтыру мүмкіндігі, немесе шешіп алу мүмкіндігі. Және де мерзімі әрине. Одан кейін қазір енді инвестицияға ақша салу сәнге айналып кетті дейміз ба, жоқ әлде халықтың жаңағы қаржылық сауаты өсті деп айтамыз ба? Осы тұрғыда енді өзіңізден сұрасақ, жалпы депозитке салған дұрыс па, жоқ әлде инвестицияға құйған дұрыс па? Пайда қайсынан көбірек түседі? Енді депозит... Жалпы бюджетке пайдалысы қайсы? Экономикада мынандай бір ереже бар, тәуекел деген бар. Егер де сіз айрылық болуы мүмкін, тәуекелі болады ақшаңыздың. Инвестицияда тәуекелділік деңгейі жоғары. Бірақ тәуекелділік деңгейі жоғары болғанымен, оның табыстылық деңгейі де жоғары болады. Яғни тәуекелділік қай жерде жоғары, табыстылық сол жерде жоғары болады. Депозитте тәуекелділік деңгейі төменірек, өйткені мемлекетте кепілдеме береді 5 миллионға дейін, 10 миллион, 20 миллионға дейін. Бірақ табыстылық деңгейі ол 15% орташа. Сондықтан инвестиция бұл жерде қауіп жоғары, бірақ сонда да табыстылығы депозитке қарағанда жоғары болады. Ал қайсы енді тиімді, тиімсіз экономикаға? Бұл жерде де инвестиция енді бұл қай жерде сіз инвестициялайсыз? Бұл бізде нелер бар? Ұлттық компаниялар бар мысалы. Ұлттық компаниялар, ол сіз биржада ойнай аласыз, биржа арқылы сіз сатып алу керек болады. Брокерге төлейсіз, биржа арқылы сатасыз, ұлттық компаниялардың акцияларына сіз акционер боласыз. Енді әр адамның өзіне байланысты, қай стратегия өзіне тиімді болады, сонымен қолдануға болады. Бірақ тағы да айтып кетейін, инвестиция алатын болса, инвестиция деген бұл тәуекелге. Өйткені бұл жерде кепілдік бермейді. Егер де компания акциясы сатып алған компанияның акциялары төмендей бастайтын болса, оның қаражаты төмендейді. Егер де акцияларының құны жоғарылайтын болса, егер сататын болғанда оның табыстылығы да жоғары болады. Сондықтан бұл депозитпен инвестицияны салыстырғанда әрине инвестиция жоғары, бірақ кішкене оған не керек? Бір квалификация ма, мама, білім керек. Білім керек. Әрине білім керек, өйткені кез келген акцияны сатып ала берсеңіз, сіз депозиттен де төмен болып қалуы мүмкін, немесе ұтылып қалуыңыз мүмкін. Ал енді әрине үйде ақша дегеніміз, үйде жатқанға қарағанда әрине оны депозитке салу, немесе инвестициялау, ол әрине тиімді. Егер де басқа шаруалар өзінің қызмет жасайтын болса, артық ақшалар қала беретін болса, мен ең бастығы осы депозиттен бастап деген ұсыныс берер едім. Өйткені депозит бұл риск төмен, табыстылығы енді 15% кішкене жоғары инфляциядан. Ал егер де халықтың барлығы осы депозитке ақша салса, ондағы ол көлемі көбейіп кетсе, бұл экономикаға қалай әсер етеді? Бізде енді ешқандай бір мысалы шетелдік тәжірибені алатын болсақ та, шетелдік тәжірибеде де онда да адамдар көбіне үйде сақтауға тырыспайды барлығын. Олар банкке апарады, өздерінің ақшалары үйде жатып табыс алмағанға қарағанда банкке апарып ақша салып одан табыс көргенді жөн көреді. Енді экономикада солай құрылған банктер, мысалы екінші деңгейлі банктер, олар бір жағынан депозит алады, екінші жағынан кредит береді мүмкіндік. Егер де ақша депозиттен, банктердің несие саясаты барлығы да осы алатын депозитке және беретін кредиттерге. Егер де ол экономика тез, жақсы жұмыс істеу үшін, әрине ол ақша қаражаттары керек экономикада. Егер де ақша аз болатын болса экономикада, онда не болады? Экономиканың тез дамуына, тез жүруіне ол кедергі болады. Мысалы айтқанда бұл біз механизмдер болғанда оған май құйып тұру керек қой, соңында тез жылжып отырады. Сол сияқты ақшада ол май сияқты ол неге қимылдауына, жылжуына мүмкіндік береді. Сондықтан адамдар ақшалар алғанына үйде сақтағанға қарағанда депозитке апарып соған беріп, олар ертең банктер кредит ретінде немесе тағы да басқа бір жобаларға жұмсап экономиканың дамуына үлесін қосады. Сондықтан депозит ол менің ойымша сақтаған жаман емес, ол жақсы. Көрермендер жазыпты, мен банкке депозитте сақтағаннан көрі инвестицияға салғаным артық, өйткені банктің жаңа несие беретін пайыздық мөлшерлемесі көп деп. Осыған не айтар едіңіз? Екінші деңгейлі банктердің бәлкім мөлшерлемесін азайту керек пе? Енді банктер, кез келген банк өзі тұрып ап, мен пайыздық төмен
кредитімді төмендетіп жерім деп, ондай мүмкіндігі жоқ. Өйткені ұлттық банк бар. Ұлттық банк оларды реттеп отырады қызметтерін. Онда базалық ставка деген болады. Базалық ставкадан ол базалық ставка дегеніміз не? Бұл ұлттық банк өз кезегінде екінші деңгейлі банктерге қаражат береді. Қаражат бергенде оларда пайызбен береді. Егер де банктің саясаты қандай, банк енді коммерциялық мекеме болғандықтан оның басты мақсаты пайда алу. Ол бір жағынан кредит, бір жағынан депозит алады, сосын кредит береді. Екеуінің арасындағы маржа оның пайдасы. Ал базалық ставка содан соның ортасында тұрады. Базалық ставка депозиттен жоғары болады, бірақ кредиттен төменірек болады. Жаңағындай комментарий айтып отыр дедіңіз ғой, банктер жоғары деп. Енді ол банктің тек қана өз ғана емес, ол енді ұлттық банк реттегеннен кейін солай болып тұрады. Ортасы базалық, базалық ставка енді әрине бұл неге байланысты? Мемлекеттің де ұлттық банктің тарапынан мынандай бір саясат жүргізеді. Арзан ақша саясат, қымбат ақша саясат. Егер де елде инфляция болып, сондай үрдістер байқала бастайтын болса, онда банктік ставканы көтеруге тырысады. Өйткені ақша көлемі кішкене қысқарады. Өйткені кредиттердің пайыздық мөлшерлемесі көбейген сайын адамдардың кредит алу стимулы төмендей бастайды. Сондықтан әрине, сондықтан экономикада ақша кішкене қысқарады, сондықтан инфляция да шешіледі. Осы мақсатта, ну, жаңағы комментарий, инвестиция деп тұрғаны, енді әркім өзі шешеді, қайсы депозит, қайсы инвестиция. Егер де бұл адамның бір тәжірибесі болатын болса, бір икемді болатын болса, инвестициялық, жақсы, ол өз таңдап отыр. Ал ұлттық банктің берген базалық мөлшерлемесі қазір қандай? Қазір 15-25, қателеспесем, 15-25% тұр. Енді бұл нақты тұрып қалған, қатып қалған пайыздық ставка емес, өйткені ол әрдайым өзгеріп отырады бұл саясатта инфляцияға байланысты. Жалпы енді осы халық қаржылық сауаттылығын арттыратын қандай да бір жобалар бар ма бізде? Бар, көріп, түсініп, оқып, үйренетін? Қазір, ондай жобалар бар, қаржылық сауаттылығын арттыру. Қазір қарсыз қоғам деген жоба бар. Қарсыз қоғам бүкіл республика бойынша еліміздің әр елді мекенінде, әр облысында, Астана қаласында, Алматы қаласында барлық жерде болып жатыр. Бұл бір апталық курстар, бұл тегін. Адамдар өздерінің сауаттылығын арттырам, депозит туралы білем, кредит туралы білем, тағы да басқа қаржы инструменттері туралы білем десе, осы жобаға келіп, қатысып, бір аптаның ішінде үйреніп шығуға болады, көп нәрсені біліп алуға болады. Сондықтан көрермендеріңіз болса, соларды да шақырамын, осы жобаға қатысыңыздар. Жалпы қазір адамдар ақшаны шаша бергеннен депозитке жинағанды жөн керек. Осы халықтың қаржылық сауаттылығы артып келе жатыр ма? Жалпы ілгерілеу бар ма? Қалай ойлайсыз? Иә, ол сұрағың жақсы. Я қазір ондай бір лошадьқында наблюдение ондай көрінеді. Өйткені біз алдында болатын болса, көптеген адамдар ақша алғаннан кейін бірден үйде сақтайтын. Біз осыдан 3-4 жыл бұрын ба біз байқайтынбыз. Ақша алған күні мысалы айдың басында адамдар банкоматтың жанында тұрады. Бәрі ақшасын шешіп алуға тырысады. Одан кейін ол ақшаны көбіне олар депозит емес, үйде сақтауға тырысады. Қорқыныш болды ма, үрей болды ма? Қазір байқайтын болсақ, адамдар өз ақшасын депозитке салуды, өйткені біріншіден ол технологиялық та, не барша көптеген банктердің приложениесі арқылы ыңғайлы ақша түсіп, бірден депозитке аударуға болады. Бір жағынан бұл сауаттылықтың артып жатқан белгісі деп те ойлаймын. Өйткені ақша әрдайым жұмыс істеп тұру керек. Кем дегенде бұл керемет табыс көрмесе де инфляцияны жабуға мүмкіндік беру керек. Сондықтан бұл депозит жаңағы сақтайтын бұл құрал, ақшаның құнын уақыт келе, өйткені инфляцияға қарсы тағы да басқа. Сондықтан адамдар осындай құралдар, осындай депозиттерді сақтау арқылы ол да бір белгісін көрсетіп жатыр. Сауаттылықтың артуы, көбіне инвестиция туралы да қазір айтылып жатыр. Тағы да басқа осы жаңалықтар, көптеген материалдар интернетте, осы қазақ тілінде болсын, орыс тілінде болсын, қазақстандық сегментте көп материалдар. Ол дегеніміз не? Ол дегеніміз ол белгісі сауаттылықтың артып жатқанын, адамдар қызығушылық тудырып жатқанын осы тақырыпқа. Осы тұрғыда тағы бір мәрте, енді бірі білсе бірі білмейді, көрермендерге тағы бір мәрте айта кетсеңіз, яғни екінші деңгейлі банктердегі депозиттерді кепілдеме теңгемен 20 миллион теңгеге дейін, иә? Дұрыс па? Бұл жерде депозиттің де түрі бар, депозиттің үш түрі бар. Жинақтау депозиті, сберегательный депозит дедік. Сосын мерзімсіз және мерзімді. Егер де сберегательный депозит болса, жинақтау депозиті, бұл сумма 20 миллионға дейін.
Ал егер де мерзімсіз, және мерзімді депозиттер бойынша, ол 10 миллион теңгеге дейін. Ал бірақ өзге валютада сақтайым десе, бұл 5 миллион теңгеге дейін, ол эквивалентті теңгені. Бұл кепілдемені мемлекет береді. Мемлекет тарапынан, мында қор бар Қазақстанда, кепілдік депозиттерге кепілдік беру қоры деген бар. Оның акционері ұлттық банк болып табылады. Ол кепілдік береді. Қандай да бір жағдай болып қалса, екінші деңгейлі банктерде, мұндағы сіздің жаңағы мезгілсіз дедіңіз, мезгілді және мезгілсіз депозиттеріңіз 10 миллион теңгеге дейін мемлекет кепілдік береді, яғни сіз уайымдамасаңыз болады. Ал жинақтау жағы депозитіңіз болса, 20 миллион теңгеге дейін салсаңыз болады, мемлекет оған кепілдік береді. Сол себепті еш қорқудың қажеті жоқ дейсіз ғой, Рауан мырза. Осы сумаға дейін салуға болады, мемлекет міндетті түрде осы кепілдік беру қоры қайтарып береді осы суманы. Түсінікті. Рахмет, біршама сұрақтарымызға келіп жауап берген үшін. Рахмет сіздерге де. Құрметті көрермен, студияда қонақта болған экономист Рауан Ерғалиев, одан әрі жалғастырайық. Жыл басынан бері зейнеткерлерге республикалық бюджеттен 306 миллиард теңге бөлінді. Оның 97 миллиардқа жуығы базалық зейнетақы. Осылайша азаматтарға орташа алғанда 132 мың теңгеден аса төлем жасалды. Зейнетақы жүйесі және жинақтар жайын экономика жаңалықтарының шоушысы Мерей Мұратханқызы сабақтайды. Мерей, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, Мерей. Қайырлы таң, әртестер. Айта кетейін, елімізде 2 миллион 340 мың зейнеткер бар екен, ал жинақтарда қазір толып жатыр, ол туралы сәлден кейін айтып беремін. Армысыздар. Бұлдан бастап, қолданыстағы жинақтаушы жүйе жұмыс берушінің міндетті зейнетақы жарналарымен толықтырады. Ол 1975 жылдан кейін туған әр қызметкерге ай сайынғы табысына қарай есептеледі. Сөйтіп 2028 жылға дейін 5%-ға жету керек. Оның үлесі 1,5%-дан басталып, жыл сайын ұлғайтылып отырады. Бір ескерер тұсы, бұл төлемдерді 2038 жылы зейнетке шығатын зейнеткерлер ала бастайды. Мамандардың айтуынша, мұндай шара болашақ зейнетақысы тек аударымдарға байланатын азаматтарды қолдауға бағытталған. Әзірге жинақтардағы жұмыс берушінің міндетті зейнетақы жарналарының мөлшері 1,1 миллиард теңгеден асады. Енді азаматтардың жалпы зейнетақы жинақтарына тоқталайын. Өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда оның көлемі 22%-ға өсіп, 18 триллион теңгеден асты. Мамандары зейнетақы жинақтарының негізгі бөлігі міндетті зейнетақы жарналары қамтығанын айтады. Міндетті кәсіптік зейнетақы жарналарының үлесі шамамен 579 миллиард теңгеге тең. Ал ерікті зейнетақы жарналары 5,5 миллиард теңгеден асты. Бұл былтырғыдан 50%-ға көп. Бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры салымшыларының жеке зейнетақы шоттарына жыл басынан бері есептегенде таза инвестициялық кіріс 109,6 миллиард теңгеден құрады. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңмен салыстырғанда 72%-ға артық. Әріптестер, осы ретте бір сұрақ қоя кетейін, сіздерге жалпы зейнетақы жинақтарыңыздың бір бөлігін пайдаланып көрдіңіздер ме? Мен бір бөлігін шешіп алдым, оны тұрғын үйге салған болатынмын. Қайрат, сіз ше? Мен де енді көп емес, бір шамалы қаржысын емдік мақсатта жұмсадым. Енді қазір жетпейді ау шамасы. Рахмет. Мен де пайдаландым, дәл қазір сіз айтқандай ипотекаға үлесін қосты бұл қаражатым. Ал қаржыгер Мұрат Темірханов қазіргі зейнетақы жүйесіне түбегейлі реформаға жеттейді. Ол бұған бүгінгі ахуал мемлекеттік бюджеттің ұзақ мерзімді тұрақтылығымен жалпы елдің макроэкономикалық тұрақтылығын айтарлықтай нашарлатқанын айтады. Дегенмен 2029 жылға дейінгі Қазақстанның даму жоспарында бұл мәселе ескерілмеген. Онда жүйенің тиімділігін арттыру жайы ғана сөз болды. Мұрат Темірханов азаматтардың зейнетақы жинақтарының бір бөлігін баспана сатып алу мен емделуге пайдалануы орта және ұзақ мерзімде мемлекеттік бюджетке салмақ салғанын айтады. Жыл басынан бері қазақстандықтар дәл осы мақсаттарға жинақтарынан 29 миллиард теңге шешіп алған.
Қазіргі жинақтаушы зейнетақы жүйесінің еш мәні қалмады. Өйткен адам зейнетке шыққан кезде зейнетақы мен еңбек табысының барабар өтелуін қамтамасыз ете алмайды. Соның салдарынан жақын арада бюджеттің зейнетақы шығыстарының жеделдетілген өсуіне байланысты мемлекеттік бюджетке жүктеме өсе береді. Үкімет айтқандай, зейнетақы жүйесін жетілдіру аздық етеді. Оны түбегейлі қайта қарау керек. Ұлттық банк төрағасы Тимур Сүлейменов те зейнетақы жүйесіне реформа керек дейді. Оның айтуынша, қазіргі құрылым болашақ зейнеткерлердің лайықты төлем алуына мүмкіндік бермейді. Сондықтан да келешекте жүйеге өзгеріс енгізу қажет деген пікірде. Экономика демекші елде квази мемлекеттік компаниялар мен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының қаражаттың ел дамуына пайдалану көзделеді. Мамандары мұндай қадам негізгі жоғарғы технологиялық бағыттардың дамуын жеделдететінін айтады. Әрі стартаптар үшін инвестициялық капиталдың кепілді ұлғаюын, венчурлық нарықты күшейту және тәуекелдерді басқарудың оңтайландырусында мүмкіндіктер береді. Мұндай тәжірибе ақш, Англия, Финляндия сынды мемлекеттерде бар. Алайда сарапшылар венчурлық қорлардағы азаматтардың зейнетақы жинақтарының үлесі көп болмау керек дейді. Өйткені стартаптардың 90% сәтсіз болып жатыр. Бұл жинақтардың кепілдігіне кедергі болуы мүмкін. Цифрлық даму министрлігі ұсынған жоба 5 наурызға дейін талқыланады. Мерей, қазірде қордағы ақшамыз айналымда ғой, компаниялармен нақты байланыстарды сипатап беріңізші. Рахмет, Марал, дұрыс айтасыз, бастысы мемлекет тарапынан кепілдік бар бұл ретте. Жыл басынан дағана Байтерек холдингі 190 миллиард теңге болатын облигациялық саудаға шығарыпты, түскен қаражат көлік инфрақұрылымына жұмсалады, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы активті басқаратын Ұлттық банк 173 миллиард теңге облигация сатып алмақ. Оны экономиканың нақты секторларындағы ұзақ мерзімді ірі жобаларына жолдау ұсынып отыр. Әртестер, менің айтарым осы, сөз өздеріңізде. Енді қалай ойлайсыз, Мерей, жалпы көптің көкейіндегі де сұрақ шығар, қазіргі таңда бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы қаражатты, жаңағы активтерді сатып алуға жұмсау қаншалықты дұрыс, қаншалықты бұрыс. Өйткені енді жаңағы экономисте айтып кетті, біздің ол депозитке салған ақша. Я болмаса бұрындары халық өз үйінде қолма-қол ақшаны жаңағы банкоматтардан шығарып алады да үйде сақтайды. Ол тұрат, яғни үстінен ақша қосылмай. Енді мына жерде де бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы ақшаны, активтерді сатып алу арқылы, иә, ол үстіне ақша түседі ғой, демек жұмыс істейді ғой ақша, солай ғой. Нарықтың талабы да сор, ақша, яғни айналымда тұру керек. Ол бір жерде тұрып тұрса, яғни оның ешқандай да әсері болмайды, ал ел игілігіне керісінше пайдаланғаны меніңше дұрыс деп ойлаймын. Бастысы керек кезде азаматқа тиісті сомасы, тиісті қаражаты ұсынылу керек, оған әрине жаңа айтқандай мемлекет кепілдік беріп отыр. Өйткені ол сұрақты қойып отырғаным көбісі айтады, ол біздің жинақтаушы зейнетақы қорындағы ақшаларға ананы сатып алыпты, мынаны сатып алыпты деп, енді ол құрдан құрттұрса, құрметті көрермен, ол нарыққа қарама қайшы келеді. Сондықтан да еш уайымдамаңыздар, мемлекет кепілдігін береді, Ұлттық банк кепілдік беріп отыр. Сондықтан да ақшаның жұмыс істеуі керек қой. Әрі бұл биыл ғана басталған үрдіс емес қой, ол дайы, ол ғасырдан ғасырға солай жалғасып келе жатқан үрдіс. Сондықтан да дұрыс айтасыз, еш қорқудың қажеті жоқ сияқты. Жақсы, ақпаратыңызға алғыс білдіреміз. Рахмет, Мерей. Жамбыл облысында төрт ауылдың шаруалары 6 жылдан бері өз алқаптарына егін еге алмай отыр. Себебі Шу ауданындағы 12 суарнасының құрылысы жарты жолдан тоқтаған. Салдарынан суармалы су келмей, ел игілігіндегі 5000 гектар жердің шаңы шығып жатыр. Шаруалардың мәселесін өңірдегі тілшіміз Мерей Байет тыңдап келді. Бөлтүрік ауылының тұрғыны Манат Бекетаевтың иелігінде 15 гектар суармалы алқабы бар. Жазды күні сол егістікке қауын қарбыз егіп, бақша өнімдерін өсіретін. Бірақ шаруа 6 жылдан бері жерін пайдалана алмай отыр. Себебі тіршілік нәрін жеткізетін суарнасында құрылыс жұмыстары тоқтап, қазір мүлде құрғап қалған. Күнкөрістен айырылып жатыр жайлап-жайлап. Енді қолдан келгенін әйтеуір халықты неғып жатыр, қырдың шөбін шабамыз, әйтеуір жылда 1500 теңгеден 2000 теңгеден шөп сатып алып отыр. Халықтың бәрі артық қыламыз деп тұрдық қылып отыр. Не дейсіздер?
Біз келген Дулат ауылдық округының өзінде 6 каналдың құрылысы аяқсыз қалған. Мәселен, мына каналдың Мәтқалық атындағы каналдың 12 шақырымының тек 3,5 шақырымын ғана бетондаған екен. Қалғаны аяқсыз қалыпты. Салдарынан каналдың бойындағы 1,5 гектарға жуық егістік алқабы сусыз қалған. Жалпы 2017 жылы Шу ауданындағы 15 су арнасын қайта жаңғыртуға Дүниежүзілік банктен 4,8 миллиард теңге бөлінген. Халықаралық жобаны түрік компаниясы бастап, бірақ жарты жолда аяқсыз қалдырды. Кейін қатысушылар ирандық мердігермен келісімшартқа отырды, бірақ құрылыс заттарының қымбаттауына байланысты жұмысы тағы тоқтады. Қазір аудандағы 12 канал жұмысы толық аяқталмай отыр. Мердігер жобаны аяқтау үшін тағы 980 миллион теңге қаржы сұрап отыр, дейді жауаптылар. Сол 5 канал бойынша 128 құрылымдар істелмеген ғой. Сонда соларға қазір корректировка жасалынып жатыр. Қалай корректировка бітет, осы мартын басында 15-не дейін уже шешілет деп айтылды бізге комитет, су ресурстары комитет бойынша. Сол кезде жұмыс басталады, ақша бөлінет, құдай қаласа, и жұмыс басталады. Аудан басшылығы 3 жыл бұрын бітуі тиіс болған құрылыстың жақын арада аяқталарына күмәнмен қарайды. Сондықтан шаруаларға бақша өнімдерінен өзге дақылдарды егуге шақырып отыр. Министрлікке хаттар жолданды. Жұмыстарды тез арада бітіру бойынша. Одан бөлек шаруашылықтармен, ауылдық округ әкімшілігімен түсіндірме жұмыстар жүргізіп отыр. Шаруашылықтарға суды қажет етпейтін дақылдарды егу бойынша. Жамбыл облысында 2017 жылы ирригациялық және дренаждық жүйелерді жетілдіру бағдарламасы аясында 3 ауданға 9,1 миллиард теңге бөлінген. Жоба бойынша 51 арна жаңғыртылып, 2021 жылы қолданысқа берілуі тиіс еді. Бірақ жұмыстарының бітер түрі көрінбейді. Айта кету керек, аймақта Еуропалық даму банкінің қаржыландыруымен басталған 310 су арнасының құрылысы да толық аяқталмады. Мерей Байет, Тимур Сейлхан, Елдар Байділда, Жамбыл облысы, 24 кейзет. Биыл жаһандық инфляция төмендеуі мүмкін. Былтыр көрсеткіш 6,8% болған, ал биыл меже 5,8%-ға дейін кемуі тиіс. Бірақ мамандар ахуалдың оңалуына кері әсер ететін қауіп-қатердің барын жасырмайды. Бұл әлемдегі геосаяси ахуалмен байланысты. Өйткені мұның бәрі тауар тасымалын қиындатады. Осының кесірінен логистикалық шығындар артып, баға өсетіні анық. Бұл жайында Шартара байдарында бізге Фариза толық айтып беретін болады. Фариза, қайырлы таң. Қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Иә, инфляцияның салдарынан қазір көп елде азық-түлік бағасы шарықтап тұр. Әлемдік сарапшылар биыл әсіресе шай мен шоколад бағасы күрт қымбаттайды дейді. Оған не себеп? Дүниежүзі 2040 жылы шоколадсыз қалуы мүмкін, дейді әлемдік сарапшылар. Оған басты себеп климаттың өзгеруі. Шоколад пен климаттың қандай байланысы бар? Какао өндірісіне не әсер етеді? Бұл туралы Шартара байдарында айтам. Жаһандық жылынудың әсерінен 2030 жылға қарай какао ағашын өсіру тиімсіз болады. Қазірдің өзінде кей африкалық және индонезиялық фермерлер какао бұршақтарын өсіруден бас тартып жатыр. Халықаралық какао ұйымының мәліметінше, кейінгі 40 жылда шоколад ағаштарын өсіруге жарамды аумақтардың ауданы 40%-ға азайды. Тағы 40 жылдан кейін Гана мен Кот-Дивуардағы орташа температура 2 градусқа көтеріліп, шоколад индустриясы тоқтауы мүмкін. Өткені бұл екел әлемдік какао экспортының 70%-ын қамтиды, ал бұл жам жыл сайын какаоға сұраныс арттырып жатыр. Әлемдік биржалардағы какао бұршақтарының құны ақпан басында 6000 долларға жетті. Яғни жыл басынан бері 1,5 есе өскен. Бұл 2022 жылғы көрсеткішпен салыстырғанда 130%-ға көп. Түркияда азық-түлік бағасы көз ілеспес жылдамдықпен өсіп барады. Бір айда 72%-ға қымбаттаған. Өткені қаңтарда елдің жылдық инфляция деңгейі 64%-дан асты. Бұл былтырғымен салыстырғанда 3%-ға көп. Азық-түлік бағасы қымбаттағасын базарға баратын халық қарасы азайған. Ал сатылымдағы жеміс-жидектер мен көкөністердің жарамдылық мерзімі өтіп шірей бастаған. Сауданың тілін жақсы білетін саудагерлер бағаны айтарлықтай төмендетті. Мәселен, бір келі құрманы таңда 100 лира қалса, түстен кейін 70 лираға алуға болады. Бұны сарапшылар жалқау бизнес деп атайды. Ал түрік саудагерлері бұлай қылмасқа амал жоқ екенін айтады.
Клиент тарту үшін бағаны төмендетеміз, бірақ бизнес баяу. Өйткені сатып алушылардың 99% өте аз сатып алады. Мысалы, апельсин, банан, құлпынай және алма сияқты жемістерді көбісі бір түйір, екі түйірлі алады. Көкөністерді сату қиын боп тұр. Олар тез бұзылатындықтан сатып үлгермейміз. Амал жоқ, тастауға тура келеді. Ал 50 лира тұратын 40 қабатты не бәрі 20 лира қалып торбасын толтырған халық төмен бағаның тиімді түсін көріп отыр. Женгілдікпен 40 қабат сатып алғанда мен айына орта есеппен 1500-2000 лираға дейін үнемдейді екенмін. Ал Аргентинада қазір жүздеген отбасы тегін тамаққа зәру, үкіметке масыл болып отыр. Кедейлер көбейді, елдегі әр төртінші тұрғынның жағдайы мүшкіл. Мамандар бұған қымбатшылық себеп дейді. Мәселен, қаңтардағы инфляция деңгейі 20%-дан асқан. Былтыр желтоқсанда билікке Хавьер Милей келгелі песо 50%-ға құнсызданған. Жаңа президент мемлекет тарапынан беріліп келген көмек қаржыны едәуір қысқартып тастады. Қазір елде тегін әлеуметтік асханалар жұмыс істейді. Жұрттың бәрі сонда барып, қарын тойдыруға көшті. Түскі ас кезінде осы жерге келеміз. Тек кешкі асты ғана үйдегі бар азық-түлікпен пісіріп жейміз. Солай ақшамызды үнемдейміз. Егер бұл асханалар жабылып болса, балаларының ашқалатын түрі бар. Азық-түлік бағасының қымбаттауы түйткілді мәселе. Әсіресе дамушы елдердегі кедейшілік мәселесі шешілмей тұр. 2023 жылғы шамамен 238 миллион адам тойып тамақ ішпеген. Бұл 2022 жылмен салыстырғанда 21,6 миллионға көп. Мендегі ақпарат осы, әріптестер, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпарыңа рахмет, Фариза. Хабарымызды жалғастырсақ. Монголияда қатты аяздың кесірінен 1,5 миллион бас мал қырылып қалды. Былтырда осындай жағдай болған. Мал шаруашылығы ел экономикасының маңызды секторының бірі. Сондықтан төрт түлік өсірумен күн көріп отырған тұрғындардың жағдайы қиын. Аяздан бөлек елде қалың қар жауды. Кей жерде қалыңдығы 1 метрден асады. Қиналып жатқан малшыларға жәрдемдесу үшін кейбір университет студенттері бір айға оқудан босатылды. Шиеленістерді шешу мәселесіне келгенде Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесінде ауызбіршілік жоқ. Мұның бәрі оның беделін төмендетіп отыр. Ұйымның бас хатшысы осылай деді. Антонио Гутерреш тиісті органға реформалар керек дейді. Ол таяу шығыстағы ахуалды мысалға келтірді. Өткен аптада қауіпсіздік кеңесінде Газа секторында атысты тоқтату туралы қарар талқыға салынған. Бірақ ақш осымен үшінші рет құжатқа вето салды. Бұл органның құрамына тұрақты мүше ретінде 5 мемлекет кіреді. Бұл Қытай, Ресей, Ұлыбритания, ақш пен Франция. Бұдан бөлек 10 ел тұрақты емес мүше ретінде сайланып отырады. Жерорта теңізінің орталық бөлігінде НАТО-ның жыл сайынға оқу жаттығулар басталды. Оған 9 елдің әскерилері қатысып жатыр. Арасында Түркия, ақш жауынгерлері бар. Шараға сүңгуір қайықтар мен авиация да тартылған. Бұл жолы әскери теңіздегі іс-қимылдардың тиімділігін арттыруға көп көңіл бөлінуде. Оқу жаттығу 8 наурызға дейін жалғаспақ. Енді кезек бұл өнер айдарында мәдениет жаңалықтарының жариашысы Назерке Тоқжан жанымызға қосылды. Назерке, қайырлы таң. Қайырлы таң, әріптестер. Қайырлы. Бүгін мен Бибарыс операс туралы айтам. Тың туындының тұсаукесері Еркеғали Рахмадиев атындағы филармонияда өтті. Бұдан бөлек елордада әлем археологиясын дүрсілкіндірген Бутай қонысы мәдениетіне қатысты көрме ашылған болатын. Осы және өзге де жаңалықтар алдағы айдарда. Санкт-Петербург музыка үйінің өнерпаздары елорда тұрғындарына тарту жасады. Қос елдің әртістері сахнада көпшілікке белгілі әуендерді орындады. Классикалық жанрдағы туындыларды Астана опера солистері Салтанат Ахметова мен Дінмұхамед Көшкімбаев нақышына келтіре шырқады. Талғампаз көрермен танымал виолончельші Сергей Ралдуки мен скрипкашы Павел Милюковтың өнерінде тамашалады. Астана опера мен ресейлік ұжымның әріптестік байланысы ұзақ жылдар жалғасып келе жатыр. Обсуждали вместе с руководством Астаны оперы, вместе.
Қазіргі таңда Астана опера басшылығы және мәдениет және ақпарат министрі Аида Балаева мен Астана опера театрының гастрольдік сапарын талқылап жатырмыз. Сабақты ине сәтімен болса, күзге салым сіздің елдің әртістері Мәскеу төріне келеді. Олар үлкен театр сахнасында өнер көрсетеді. Бұл Мәскеу жұртшылығы үшін ұмытылмас кеш болары сөзсіз. Қазақ опера қоржыны тағы бір тың туындымен толықты. Еркеғали Рахмадиев атындағы мемлекеттік академиялық филармонияда Бейбарыс операсының тұсауы кесілді. Тарихи туындыны көрермен назарына әкелі балалы Айтқали және Арман Жайымов ұсынды. Мысыр мен Сирияны билеген атақты қолбасшы қазақ даласының ұлы перзенті Бейбарыс туралы бұл қойылым еліміздің мәдени өміріндегі айтулы оқиға дейді жиылғандар. Либреттоны мемлекеттік сыйлықтың лауреаты ақын Ұлықбек Есдәулет пен Парасат орденінің иегері Айтқали Жайымов жазған. Жаңа қойылымда сахналауға Шалқыма, Ұлттық Ұлан секілді бірқатар ансамбль әртістер де атсалысты. Астанада түркмен әдебиетінің классигі философ Мақтымқұлы Пырағының 300 жылдығына арналған кеш өтті. Іс-шараға Өзбекстан, Түркіменстан, Тәжікстан елшілерімен депутаттар, ғалымдар мен зиялы қауым өкілдері қатысты. Мақтымқұлы Пырағы түркі халықтарының ғана емес, бүкіл әлем әдебиетінде ойып тұрып орын алады. Биыл философтың мерейтойы ЮНЕСКО көлемінде аталып өтеді. Кеш соңында Түркіменстан елшісі Батыр Режепов Мақтымқұлы Пырағы өлеңдер жинағын қолжазбалар мен сирек кітаптар ұлттық орталығына сыйға тартты. Мерейтойлық іс-шара аясында ақынның қолжазбалары мен поэтикалық жинақтарының көрме ұйымдастырылды. Елордада Ботай мәдениетін паш ететін көрме ашылды. Түрлі жанр мен техникада орындалған картиналар суретші көзімен Ботай қонысын көруге мүмкіндік береді. Іс-шара президенттік орталық пен Солтүстік Қазақстан облыстық музейінің бастамасымен қолға алынды. Басты мақсат әлем археологиясын дүр сілкіндірген Ботай қонысы мен ондағы жәдігерлерді сонымен қатар отандық қылғалам шеберлерінің шығармашылығын насихаттау дейді ұйымдастырушылар. Көрме 11 наурызға дейін жалғасады. Әзірге менің айтарым осы, сөз сізгіні өздеріңізді әріптестер. Ақпаратыңызға рахмет, Назерке. Хабарымызды жалғастырамыз. Биыл қазақ елін төрткіл дүниеге танытқан талантты әнші отандасымыз Димаш 30 жасқа толады. Мерейтойына орай бірегей дарын иесі Стамбулда концерт бермек. Бұл жолы да қалың жұртшылықты талантымен тәтті етіп, таңғалдырамын деп отыр. Түркиядағы меншікті тілшіміз Меруерт Қанаға сөз алады. Ән әлемнің патшасы Димаш Құдайберген шетелде концерт алдында сол елдің бақ өкілдерімен кездесуді дәстүрге айналдырған. Дауылпаз әнші түрік тыңдарманына «When I've Got You» атты жаңа бейнебаян таныстырды. Түркия, мен сені сүйіемін. Босфор бұғаз жағалауында өткен баспасөз отырысына түріктің бақ өкілдері келді. Қазақтың даңғын аспандатқан Димаш журналистердің сұрағына қазақ, түрік, ағылшын және орыс тілдерінде жауап берді. Димаштың сөзінше көрермен әншінің тек 30-35% өнерін тамашалаған. Оның тыңдарманға тосын сыйлары көп. Ағайындарымызды әдемі әуезі әнімізбен сосындатып, көңілдерінен шығуға еттіміз. 24 мамыр күні әйгілі Бешікташ стадионында «Стрэнджер» деп аталатын үлкен концерттік бағдарламамды алып келуге ниеттеніп отырмыз. Енді көрермендердің көңілінен шықса деген ниет бізде. Көптеген жаңа әндер орындалады, көптеген бағдарламада өзгерістер болатындығы сөзсіз. «When I've Got You» клипінің сюжеті ерекше. Онда Димаш тарихи Айдахар кейпінде. Бейнебаянда Айдахар мен арудың махаббаты көрсетілген. Осы кадрлар тамашылап отырып, Димаш пен көрермен әр сәтті ерекше сезіммен тамашалады. «Мен Анкарадан келдім». Димаш үшін арнайы Анкарадан келдім. Бүгінгі бейнебаянда Димаш Айдахар рөлін сомдайтындықтан арнайы осылай киініп келдік. Төс белгісін арнайы жасаттық. Тағатсыздана мамырды күтіп жүрміз. Біз Димаш Түркия. Оның шығармашылығымен 2018 жылы таныстым. Сол күннен бері қай жерде концерті бола қалса, қалдырмауға тырысамын. Өміріме бір мән келген секілді. Студентпін, басқа елге баруға әзірге мүмкіндігім жоқ. Димаштың Түркияға келетінін біле салып, жүгіріп келдім. Толқып тұрмын, оны бірінші рет көрдім.
24 мамыр күні өтетін концерт Истамбулдағы 42590 орындық еңірі Бешикташ стадионда өтпек. Мұнда айгылы Майкл Джексон, Мадонна, Шакира мен Риана секілді жұлдыздардың концерті ұйымдастырылған. Қазірдің өзінде билеттердің басым бөлігі сатылып кеткен. Мерерт Қанағат, Түркиядан. Спорт жаңалықтарына ойысақ. Барыс үшін биылғы маусым аяқталды. Құрлықты хоккей лигасында өнер көрсететін астаналық команда кеше Сібір хоккей клубымен кездесіп 1-0 есебімен басым түсті. Бірақ бұл қазақстанды команданың плей-оффқа шығуына мүмкіндік бермеді. Жалпы Барыс осы маусымда 68 кездесудің 47-сінде жеңіліп, өз тарихындағы ең сәтсіз кезеңді өткізді. Отандық спортқа қатысты өзге де жаңалықтармен әріптесім Аслан Қашенов бөліседі. Аслан, қайырлы таң, тізгін өзіңде. Я қайырлы таң, әріптестер, рахмет. Алдағы минуттарда жалғастырам. Қоржынымызда 11 медаль, оның үшеуі алтын. Филиппин елінің Нью-Кларк Сити қаласында су спорты түрлерінен Азия чемпионаты басталды. Ерекшелігі сол байрақты бәсеке 3 жас деңгейі бойынша өтеді. Спортты дамыту дирекциясы таратқан ақпаратқа сәйкес, жарыстың алғашқы күні қашықтыққа жүзу және суға секіру бойынша медальдар жиынтығы сарапқа салынды. Нәтижесінде ересектер арасында қазақстандық Аделайда Пчелинцева алтын жүлдегер атанды. Ол 100 метрге брас әдісімен жүзу бойынша сынға түскен еді. Аделайданың жеңіс жолын артынша Ксения Игнатова жалғады. Ол 20 метрге шалқалай жүзуде топ жарды. Бұған қоса ұлттық құрама сапындағы Диана Ташанова 200 метрге еркін жүзуде, күміс 800 метрге еркін жүзуде қола медаль еншіледі. Сонымен қатар Қазақстанның әйелдер құрамасы, яғни жоғарыда аталған Аделайда Пчелинцева, Диана Ташанова, Ксения Игнатова және София Спадаренко төрттігі командалық сында күміске қол созды. Төменгі жас деңгейдегі спортшыларымыздың да көрсеткіші жақсы. Олар әдегеннен бір алтын, үш күміс және бір қола жеңіп алды. Нью-Кларк Сити қаласындағы құрлықтық дода 9-шы наурызға дейін жалғасады. Қатарынан екінші жеңіс. Баскетболдан 2025 жылғы Азия Кубогының іріктеу кезеңі жалғасып жатыр. Және Қазақстан құрамасы бұл жолы сырт алаңда Қатар жігіттерінен басым түсті. Қорытынды есеп 68-73. Ұлттық команда сапында Вадим Щербак үздік ойыншы атанды. Ол матч барысында 18 ұпай жинады. Ал қарсылас құрамада ең жоғары көрсеткішті Абдулла Рахман Мохаммед Саад тіркеді. Ол бас аяғы 20 ұпай еншіледі. Айта кетейік, Евгений Овсянников баптайтын жігіттер бірер күн бұрын Астанада Үндістан құрамасын қабылдап, 86-53 есебімен жеңіске жеткен болатын. Осының арқасында Қазақстан Е тобының екінші сатысына жайғасты. Бірінші орында Иран тұр. Ұпай көрсеткіштері бірдей. Қос команда енді алдағы күзде, яғни 22-ші қарашада кездеседі. Ойын Иран елінде болады. Іріктеу кезеңінің нәтижесінде 16 команда ғана финалға жолдама алады. Азия Кубогы 2025 жылдың тамыз айында Сауд Арабиясында ұйымдастырылады. 33 ойыншы шақырту алды. Оның бесеуі шетелдерде доп тебеді. Тура бір айдан кейін Қазақстан құрамасы УЕФА Ұлттар Лигасы аясындағы кезекті кездесуін өткізеді. Яғни плей-офф кезеңінде сырт алаңда Грекиямен жолығуы қажет. Осыған байланысты ұлттық құрамаға кіретін жігіттердің кеңейтілген тізімі жарияланды. Оның ішінде көрші ресейлік клубтарда өнер көрсететін Нұралы Әліп, Лев Скворцов және Александр Зуев сияқты футболшылар бар. Бұған қоса Түркия чемпионатында ойнап жүрген Бахтияр Зайнудинов пен Абат Айымбетов та дайындыққа келуі керек. Жаттығу жиыны 8 наурызда басталады. Магомед Адиев баптайтын жігіттер Дубай қаласында әзірлік жүргізбек. Кейін сол жерде Түркіменстан құрамасымен жолдастық кездесу өткізуде жоспарланған. Ал Қазақстан мен Грекия арасындағы матч 21 наурызда болады. Оған параллель Грузия мен Люксембург командалары өзара мықтын анықтайды. Аталған 4 құраманың біреуі ғана 2024 жылғы Еуропа чемпионатына жолдама алады. Алматыда бокстан олимпиада чемпионы Ермахан Ибраимовтың жүлдесіне арналған қыздар арасында дәстүрлі халықаралық турнир мәресіне жетті. Бір апта бойы 25 салмақ дәрежесі бойынша жұдырықтасқан 200-ден аса былғары қолғап шеберінің арасынан бағы мен бабы қатар шапқан кіл мықтылар топ жарды. Ең жеңіл салмақта өзбек қызы Жасмин Такирова ешкімге дес берген жоқ. Елу келі салмақта да өзбек қызы Машарапованың асығы алшысынан түстірді. Ал ауыр салмақтарда біздің бойжеткендердің бағы басым болды. 81 келіде Аружан Зинулаева жеңіс тұғырынан көрінсе, Панар Сейтхан қызы ең ауыр салмақта алтыннан алқа тақты. Жалпы командалық есепте жерлестеріміз бірінші орынға тұрақтады.
үш алтын еленген Өзбекстан құрамасы екінші орыннан көрінсе, бір қола жүлдеге қол жеткізген Моңғолия құрамасы үштікті түйіндеді. Осы жарыста өз шеберлігімен көзге түскен боксшы қыздар енді ұлттық құрама сапына шақыртылып, құрлықтық және әлемдік аламандарда ел намысын қорғайды. Алматы қаласында тоғыз құмалақтан да республикалық чемпионат аяқталды. Ұлттық ойынымыздың классикалық түрінен өткен додаға еліміздің әр аймағынан 130-дан аса қатысушы жиналды. Бұл өте маңызды жарыс дейді ұйымдастырушылар. Себебі жеңімпаздар қыркүйек айында өтетін дүниежүзілік көшпенділер ойынында ел намысын қорғайды. Сонымен қатар тоғыз құмалақтан Түркия мемлекетінде болатын әлем чемпионатына да жолдама алады. Жүлдегерлер Алматыдағы орталық мемлекеттік музейде өткен жабылу салтанатында марапатталды. 10 турға созылған чемпионат қорытындысы бойынша ерлер арасында қызылордалық Бексұлтан Бостандықов иеленсе, әйелдер арасында бірінші орында Ақтөбе облысынан келген Мөлдір Серікқызы жеңіп алды. Ал командалық есепте Сыр өңірі суырылып алға шықты. Менде бар ақпараттар әзірге осы, сөз кезегі өздеріңізде. Ақпаратыңа рахмет. Асан, жаңа ғана Ермахан Ибраимов атындағы бокстан турнир өз мәресіне жетті дедің ғой. Шатаспасам, Алматы қаласындағы олимпиадаға даярлау орталығында өтіп жатыр. Енді бұл Ермахан Ибраимов атындағы халықаралық турнирдің алғаш өтуі ме, жоқ әлде бұған дейін де болып па? Жоқ, енді жаңа дәстүрлі өтіп тұрады жыл сайын деп. Нақты қашан басталғанын білмеймін, бірақ негізі көзі тірісінде осындай олимпиада чемпиондарын құрметтеп жарыстар өткізген дұрыс деп есептеймін. Және наурыз айының 24-ті күні, яғни тура бір айдан кейін Бақтияр Артаев атындағы алғаш рет жасөспірімдер арасында, ұлдар арасында халықаралық турнир өтеді осы Астанада. Осындай бастамалар қолға алыныватыр қазір отандық бокста. Жақсы, түсінікті. Ақпарыңа рахмет. Құрметті көрермен, спорт жаңалықтарымен шығарылымды тәмамдаймыз. Келесі эфир сағат 9:00-де арнадан алыстамаңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін.